30 апрельден бастап мені домашний үй қамақтыға алды. Мен әлі күнге дейін қамақтамын. Мен жоқ 6-шы айға кетті. Не жұмыс жоқ, не ештеңе жоқ. Бізде енді қысып қалып тастады былайша айтқан кезде. Бізде үкімет шаруасы жоқ. Міне осындай қысып жатыр. Күнкөріс, қалып күнкөріс жатсың. Тамағың бар ма, ақшаң бар ма, ешқан жоқ. Мен негізі үйдің былай асыраушысымын негізі айтқан кезде. Менің позициям деймін ғой, осы немнен қайтпаймын мен. Айтқан сөзім ешқандай телеграмма чатында болған жоқпын, бірақ мына ДВК программасын жақтаймын. Даже Нұр Отан партиясын сіз болсын қазір осындай программа жасасаңыз сізді де жақтаймын. Өйткен себебі осыға дейін 30 жыл қойып болдым. Өйткені өтірік алды баяғы жартас, сол жартас болып келе жатыр. Сондықтан мен өз сөзімнен қайтпаймын, программаны жақтаймын. Соттаса тоқтай берсін. Еркін выступал за права всех казахстанцев. Многократно выступал на митингах и страдал от давления властей. Ни грубое задержание, ни сфабрикованные сроки не сломали волю Еркина к борьбе за независимость своей страны. Сейчас его семья не в состоянии оплатить себе продукты и коммунальные услуги. Один из сыновей Еркина страдает аутизмом. Из-за растущих цен денег не хватает даже на основные продукты. Вы можете переслать на счет Абдурахима, одного из сыновей Еркина. Любая сумма поможет им оплатить счета и закупить еды. Семья Еркина участвовала в сборах помощи, а теперь сами нуждаются в поддержке народа. Давайте не будем равнодушны.